11 маусым күні Таразда орналасқан Қазфосфат минералды тыңайтқыштар филиалында моногидрат құрылғысы істен шығып, соның салдарынан қала түтінге оранды. Сол кезде тұрғындар бұған шағым айтып, қоғамда резонанс тудырған болатын. Ал жауапты мамандар араға 21 күн салып барып брифинг өткізді. Сонымен таразықтарды улаған түтін жайлы экологтар не дейді? Брифингтен Қазқалпында Аяжан Дәулетбайқызы айтады. Зауыттың санитарлық аумағына тексеру жүргізіліпті. Мамандардың сөзіне сенсек, фтор сутегінің 7,5 есе артып кеткен. Ал Шайқорық ауылының маңындағы зауытқа да зерттеу жұмыстары жүргізіліп, ластаушы заттардың артқаны туралы мәлімет анықталмады. 21-20 часов произведены первые замеры. 21-20-да Сүлейменов көшесі бойындағы зауыттың санитарлық қорғау аймағына алғашқы өлшеу жүргізілді. Онда фторлы сутегінің 7,5 есе артқаны анықталды. Аммиак, күкірт, сутек және көміртегі оксиді бойынша асып кету анықталған жоқ. 12-ші шілдегіні сағат 12-15 шамасында ластаушы заттарды шығару барысында өлшеу жұмыстары жүргізілді. Қазгидромет Жамбыл филиалының ақпараты бойынша 11-ші шілдеде постылардың ластаушы заттардың артуы байқалмайды. Апатты жағдай бойынша облыс әкімінің тапсырмасымен жұмыс тобы құрылды. Қанша тонна банаға атмосфера кеткен сол бойынша біз енді Қазфосфаттан арнайы қатпен сұратылатын болады. Банаға сақтандыру бөлісі арқылы қанша табиғат қазалау келді, ол қай жерге барып қонды, оған мониторинг жүргізеді, сол бойынша бізге жауап беретін болады. Алдағы уақытта экологтар ластаушы заттардың болмауын, зауыттардың жұмыстарын қадағалауды қолға алуды көздеп отыр. Аяжан Дәулетбекқызы, Азат Байтемір, Жамбыл Ньюс.